Сәлем, жанкүйерлер. Эфирде жеке бапкер бағдарламасы. Және сіздермен мен Исламбек Ильяс Қажы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Қазақстан Барыс турнирінің 3-4 жеңімпазы Бейбіт Ыстыбаев болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Бейбіт Ыстыбаев 1985 жылы 9 мамырда Жамбыл облысында дүниеге келген. Әлем және Азия чемпионы. Түйе палуан санатындағы Қазақстан турнирлерінің бірнеше дүркін жеңімпазы. Дзюдодан ел чемпионатының жүлдегері. 2011 жылы өткен Қазақстан барысы жарысының күміс жүлдегері. 2012, 2015, 2016 жылдары Астана қаласында ұйымдастырылған Қазақстан барысы турнирінің жеңімпазы. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Бүгін мен жеке бапкерім болыңыз. Болыңыз, қош келдіңіз. Бүгінгі жаттығу енді 3 кезеңнен тұрады. Бірінші разминка, екінші жаңа қазақ күресінің әдіс тәсілдерін үйрену, үшінші созылу. Сонда бастайық онда. Белдерің әбзетін қызу көріп, осы әрі түрмек бұны алдында, осында одан кейін белдерін ішке таман, сыртқа таман, бірге қосып. Аяқтарын бәрі созып, әрі жалпы тырнағының ұшына дейін қызу көріп. Бұған өте жақсы көңілді бөлі көрік, бүйткені бала дайын болу көрік. Мен енді бірінші кезін осымен аяқталды. Енді екінші кезеңге көшеміз, ол жаңағы қазақ күресінің әдіс тәсілдері. Дайынсың ба? Дайын, дайын. Бейбіт ағай, екінші кезеңді бастайық. Дайынсың ба? Дайын, дайын. Бұл жаңағы іштен салу, ең бір жақсы әдіс. Жеңінен жақсы ұстап, жоғарыдан алсам да болады, мына жерден де алсам болады. Мына жерден көрмесе бермейді. Сол үшін жоғары жақтан, мына жағадан алып, мына аяғың былай кетеді, сыртқа қарай ішке қарай шаласың. Аяғың көтереді. Осыны бұны жаңа айттым, аяқтан аласың, жеңінен аласың, мына қолды басасың. Осы жерден де мына тұшынан былай қарай апарасың аяғыңды. Бір, екі, үш. Бірақ қолды мынаны тартып көріп, ең бірінші қолына қол тартып басасың. Басасың, тартасың өзіңе қарай. Мына жерден бой ұзын болса осы жерден аласың. Бой қысқа болса мына жерден жағадан істейсің. Міне, бір, екі, үш. Одан екінші бізде Қапылбаев Серік деген Қазақстан еңбек сіңірген жаттықтырушы бар. Соның ең жақсы көретін түрі бұл пацат. Пацатты аласың, аяқта келесің. Жағадан істесең де болады, мына жерден ұстап істесең де болады. Енді үстіңнен кезде жағадан көрінесе. Аласың, аяғын отырғызасың. Бұл қазақ күресінде көп пайдаланатын әдістердің бірі. Мұны жағадан екі. Әрі прием осында екі зақуатпен ұсталады. Емін пойыстан алып тесеңдер болады.
жаңадан келем мына. Жеңнен алып кесем болады. Арын қар. Еле бар қостамын. Мен де қыдасын. Бірақ адамды қысу керек. Қысып істеу керек бұны. Қысып аяғына отырғызып содан кейін. Ағай, жаңа көрсеткендеріңіз қайталап жүрсем. Иә, жай қайталап көр. Оны өшін аласың. Заход. Іштен алсаң да болады, істетін алсаң. Былай алсаң да болады. Осы заходыңға. Ана аяғын мияқа кіресін. Оны мұны. Ұшына. Қолдатпай арын. Жай ашын. Мейдіні қазір істейбесім. Бір. Екі. Екі үш қатса түстен. Кішкене өзіңе қарай отырғыз. Жоғары басасын. Отырғыз мұны. Отырды? Өзіңе өзіңе мүсір. Үшінші. Бір жетінен аласың маған. И бұны зайдың дейді. Пожалуйста, сөзі. Несін? Бұлай істесең де болады. Одан еш. Екі бар енді. Бұлай. Кересің? Осында ыңғай шығады тұрғанда істеген жақсы бұны. Бір жетінен қаласын. Данил, одан кейін бұл Исламбек прием жасау бар, и сен отырып жатқан кезде ұстау бар. Мысалы сен мұны осындай захват үстіне қыш, мысалы мұны. Сен біздікілер көп қашады, ол емес бұны. Мұны алға қарай әшім бар. Әшім алға қарай да мұны. Мына захват келеді, алып тастасаң да болады. Алып тастасаң мұны өлдікі мұны. Бұл прием әдіс жасау бір бөлек, и сен отырып жатқан уақытыңды ұстау бір бөлек, и жүреді мұны. Қысылық бар мұны? Қысылық бар не? Қысылық бар мұны. Алып мына захватты мына қарай. Мына вообще үзіп тастау керек бұларды. Мұны қыс үстіне қысасың. Мұны аласың, қысыптайсың мұны. Одан кейін қашқанда да біздікі мұны бүйтіп үстіне ұсташ, үстіне үстіне ұсташ. Бүйтіп құйықтығы өгіліп басың. Сол кезде мұны. Ал әшейін қолмен жүріп мұны қолмен қысылған кезде сен. Әшейін жүріп мұны. Алға қарай ба. Мияқа да сондай. Қысыласың, мұны қолмен әшейін. Қолмен, осы қолмен сен. Мына қолың руль жаттығын алып, или қысылған кезде былай жұлып, былай қысылған кезде былай жұлып керек. Осы мезгілде күрес барысында осылар жақсы қолдану керек. И ол әрбір спортсменнің ойлаймын 2-3 өзінің сүйікті жаңа әдістері болу керек. Оны жаңа мен саған сол қазақ күресінде ең көп пайдаланатын үш әдісті көрсеттім. Сонымен ақ отырып, и ең бірінші ол қарсыласыңды сезіне бастау. Оның сен өзің жаңағы күресті жүргізуің керек. Жаңағыдай қысылық қалмай, қысылықпан кезде қалай шығу керек. Оны жоғарыда захватты қалай алып тастау керек. Соның бәріне дайын болып қалған керексің. Содан кейін осы әдістерді алып қалғаннан кейін, жаңағы қысылық қалмағаннан кейін жаңағы әдістерді шығаруға болады. Енді оның бәрі уақыт керек. Құдай қаласа осы бүгінгі жаттығуға осы әдістер жетеді деп ойлаймын. Сол енді үшінші кезеңге көшеміз қазір. Осымен екінші кезең аяқталды. Спортты қай жастан бастадыңыз? Мен әңгіме спортты кеш келдім қазақ күресіне. 16-17 жасымда келдім. Жалпы спортпен шұғылданып кішкентай кезінен ең бірінші мынау грек-рим деген күрес бар. Содан бастадым. Одан кейін таеквондоға бардым, кейін боксқа бардым. Бірақ осы қазақ күресіне 16-17 жасымда келдім.
Енді осыдан кейін үшінші кезеңіз бастаймыз. Екінші кезең Исламбек осымен бітті. Үшінші кезең бұл жаңа созылу, жаттықтырудан кейін әрбір спортшы өзіне өте бұл созылуға өте көп көңіл бөлу керек. Өйткені бұл бізде көп ойлайды, жаттықтырдық, болды осымен кеттік, жоқ. Одан кейін созылу керек, жақсылап растяжка жасау. Енді үшінші кезеңді бастайық. Исламбек, енді созылғанда аяқтарыңды жақсылап созу керексің. Мынау оң жаққа бастап. Мүмкіншілік келгенше басыңды тигізіп дегендей. Бұның бәрі созылуға, жаңа айттым ғой, өте көп көңіл бөлу керек. Өйткені сен осы жаттыққанда денең кішкене тырысады, сол тырысқанның бәрін тартып, созып дегендей. Бұған өте бұл да жаттықтырушы, мысалы спортшының бір жаттығуының бір бөлігі деп айтса да болады. Екі аяғыңды қойып, оң жаққа, сол жаққа, алға, артқа. Тренерлерің үйреткен жоқ па жаттықтырудан кейін? Үйретеді. Демесең кішкене сол жерден. Алға, жәңге, мияқтан, қолын жер. Сол жаққа, тағы алға. Мұны сен растяжкаң жақсы екен. Бұл өте жақсы, ертін жаттығу істегенге де. Әр жаттығын кейін осындай жәңгі біреуді алып ешіп тоздырсың, денің тоздылғанын, Россия шақтадың жаңдай әдістерінде жақ шығады, сенімді боласың өз-өзіңе, үйқын ашылап дегенде. Одан кейін қолдарға алға қарай алып, оң қолында. Сол болды. Елді соз көрік, жақсылап тұр. Мүмкіншілік болсын, арты қарай жатып. Қолдарымыз бар. Жаттырда сен қандай шпагатқа? Өзің тағы қандай созылады өзің? Бүгінгі шеберлік сабағыңызға үлкен рахмет. Алдағы күндер жеңіс күндеріміз көп болсын. Енді Исламбек саған да рахмет. Үстіп қазақта айтады, болам деген балам белінен бұл дейді. Үстіп келіп, әдіс сұрап, үстіп келдіңе саған да рахмет. Құдай қаласа кешегі Қажымұқан, балуан шолақ атаң сияқты белің мықты, қазақты бүкіл әлемге танытатын қазақтың солардың ізбасары болды деп саған тілеймін. Аллах тағала сол Қажымұқанның балуан шолақтың бойындағы күш қуатын саған да сенің денеңді де сол күш қуат табылсын деп тілеймін. Әрқашанда жеңісте бол, өз өзіңе сен. Өз өзіне сенген адам үлкен жетістікке жетеді деп ойлаймын. Рахмет. Осымен жеке бапкер бағдарламасы аяқталды. Аман сау болыңыздар.